бәсекеге қабілетті болуда қандай ассамблея рөл атқарады? Ассамблеяның атқарып жатқан рөлі негізгі рөл бұл ұлт құралы, қазақ халқының құралы деп есеп айтар едім. Бұл бірлігі, елдің бірлігі мемлекетіміздің келісімде біздің тәуелсіздік мәңгілік әрбір азаматы Қазақстанның тәуелсіздігіміз үшін күресуіміз керек. Оны бәрі басқа ұлттан, қайттан топтастыра білуіміз керек қазақ халқының қасында. Сіз не дейсіз? Бүгін